Так, Қазақстан тарихы. Алаш қоғамды ой және ұлттық идея деген жаңа тақырып өтеміз, құрметті студенттер. Алаш партиясы өздеріңізге баршамызға мәлім 1917 жылы 13-ші осы кісілердің барлығы дерлік сол Алаш партиясының құрамында болды. Яғни Алаш партиясы қайсымызды жеке жұмыс жасаймыз. Яғни мына жерде тұрған жаңа біздің Алаш қайраткерлерінің қысқаша өмір баяндарымен таныстырып көптеген дау болып мемлекет арасына қарай Ресей орта жүз бен кіші жүздерде отармай бастады. Идеология ағымдық несі зар заманда көптеген Алаштың зиялы қауымдарының ұлттық педагогтары, ұлттық адамдары көптеп репрессияға ұшырады. Бірақ 1835 жылдары хандық шығып өзіңіздің қысқа білетініңізді айтып өтсеңіз. Келіңіз. 1866 жылы Семей облысында дүниеге келген Әлихан Бөкейханов Шыңғыстың үлкен ұлы Жошы ханның ұрпағынан төре тұқым болып келеді. Әлихан Бөкейханов кішкентай кезінен бастап өте сауатты, өте ұқыпты, өте білімге құштар кісі болған. Әлихан бітіреді. 7 жылдық оқуды бітіргеннен кейін Әлихан Бөкейханов көптеген газеттерде жұмыс істеп, көптеген мақала, көптеген ағартушылық істеп. Өте орынды, жақсы айттыңыз. Сізге отырсаңыз болады. Келесі кезекте Ахмет Байтұрсынұлы туралы кім айтады? Ахмет Байтұрсын яғни біздің оқу ағарту саласында өте өзіндік орны бар. Оқу ағарту саласына қосқан үлесі ол өте зор десек, кең ауқымды өте күрделі тақырып, қызық әрі өте жақсы тақырып десек артық айтқандық болмас. Жалпы бәрімізге бүгінгі тақырып түсінікті болды ғой, иә? Сұрақ бар ма? Түсінбеген жерлеріңіз болса, тағы да қызықты сұрақтарыңыз болса. Келесі кезекте Мағжан Жұмабаев туралы кім не айтады? Осы кезекте досымжан сұрақ ойыңыз. Мағжан Жұмабаев туралы өз ойыңызды айтып өтсеңіз, тақтаға шығып. Мағжан Жұмабаев, оны ағартушы жазушы деп те санауға болмайды. Ол Алаш партиясының құрамындағы адам. Ол жастарды неге тәуелсіздікке сүйреу үшін көптеген еңбектер жасады. Ол 1908-1913 жылдары Яки медресесінде білім әңгімесі ұсынданды. Ол одан ары ол жерде мұғалімдермен жақсы тіл табысып 1913 жылы бекен, ол кішкентай жас кезінен пыс болған. Ол Қоянды базарында барып, жолдарда жүріп, өлең аңдап, өлең шығарып, ел көзіне көрініп жүрген. Бұның атасы саудагер. Бұл Әбіл Мағжан бұл ауқатты және бай неден отбасы. Сізге осы кезде бір сұрақ қойғым келіп тұр, өте орынды, дұрыс айттыңыз. Мағжан Жұмабаевтың қандай өлеңдерін білеміз? Бұл жерде өте жақсы өлең бар. Бұл өлең осы жастардың бүкіліне қуат беріп және де қайрат беретін өлең. Бұл өлеңді білмейтін жастар жоқ шығар. Білеміз ғой, иә? Иә. Айтып жіберіңіз, бұл шынау. Мағжан Жұмабаев, мен жастардай айбатты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті қанатты, мен жастарға сенемін. Көздерінде от ойнап, жүздерінде жалын бар. Ардан қымбат оларға мен жастарға сенемін. Өте молодец, жақсы, тамаша. Мағжан Жұмабаевтың әже. Өте орынды, жақсы айттыңыз. Досымжан отыра берсеңіз болады. Молодец, өте жақсы. Жүсіпбек Аймауыт туралы кім не айтады? Давай, шыға қойыңыз, Бекарс. Жүсіпбек Аймауыт туралы өзіңіздің қысқа ойыңызды айтып, кішкене. Жүсіпбек Аймауытов семинарияда оқып жатқан кезінде Алаш Орда партиясының қатарына кіреді. Ол Ахмет Байтұрсынов, Мырза Дулатов, тағы да басқа ұлттық демократиялық интеллигенция өкілдерімен бірге еңбектер жасады, иә? Дұрыс, өте орынды, молодец, Бекарс. Жарайды, түсінікті, отыра берсеңіз болады, Бекарс. Келесі кезекте, яғни өзіңіздер бүгінгі тақырыбымыз Алаш қоғамы және ой ұлттық идея атты тақырыбымыз баршамызға түсінікті болды ғой жалпы, иә? Тақырып өте қызық, керемет тақырып. Енді сіздерге үйге тапсырма, осы тақырып бөлімінде
жаңағыдай өздеріңіз жаңағыдай қысқа нұсқа 150-200 сөйлемдегі эссе жазып келесіздер. Сонымен қатар осы неге байланысты, тақырыпқа байланысты тест құрап келесіздер. Яғни тест жаңағыдай 30 сұрақтан тұратын тест дайындап келеміз. Жалпыға тапсырма баршаңызға түсінікті оқумен студенттер. Так, жалпы тапсырма баршаңызға түсінікті қоя. Келесі кездескенше жақсы анықталу.